Астаналық дәрігерлер жүрекке транскатетерлық импланттаудың екі жаңа әдісін ойлап тапты. Ұлттық кардиология орталығында тұңғыш рет жасалған операция сәтті өтті. Енді шетелдік дәрігерлер осы әдісті үйрену үшін арнайы Елордаға келді. Қызығатындай жөні бар, күрделі отаның бұл түрі жүрек жетіспеушілігінің соңғы кезеңіндегі науқастарға жасалады. Отандық дәрігерлердің жетістігі қандай нәтиже берді, әріптесім Диана Қадыр біліп келді. Кеуде кесіліп, жүрекке жеткеннен кейінгі отаның уақыты 1,5 сағатты құрайтын ол жасанды. Қан айналымның астына жатқан науқас үшін ұзақ уақыт. Қазақстандық дәрігерлер жүрекке жасалатын жаңа отаның әдісін ойлап тапты. Олар қазір сол бойынша ота жасап жатыр. Оның ұзақтығы 10 минут дейді мамандар. Жүрек жетіспеушіліктің ең күрделі түрінде келген науқас болған, және де оның қақпақшаларды қатты зақымдалған болатын. Білікті мамандарымыз жаңағы жиналып, ақылдасып, сонымен осы екі техниканы біріктіретінде шешімге келдік. Жаңа әдісімізді айтатын болсақ, бұл жерде жаңа хирургиялық әдіспен және интервенционный әдістің бірігіп жасалған жаңағы түрі. Шұғыл қабылданған шешімнен кейін екінші жаңа операцияның тәсілі пайда болған дәрігерлер мұны отандық медицина тарихындағы үлкен жетістік деп отыр. Жүректегі істен шыққан механикалық қақпақшасын сындырып, транскатетерлік түтікшені қойған. Операцияның ұзақтығы екі есе қысқарған. Күні кеше жасы 60 алқымдаған алматылық тұрғынға жаңа әдіс бойынша операция жасалыпты. Кислорода не хватало в организме. Менің жүрегімнің жұмысы өте төмен болды, кислород бармады. Ал мұнда маған жүрекке механикалық сорғымен қақпақшаларыма операция жасаған соң, барлық органдарым қайта қалпына келе бастады. Мен үшін бұл үздік кардиология орталығы. Мамандардың айтуынша, отыдан кейін емделушілердің денсаулығы тез қалыпқа келіп, біршама ұзағырақ өмір сүруіне үміт арта түседі. Жаңа әдіс 4 ай бұрын қолданысқа енгізіліп, 10 науқасқа операция сәтті жасалған. Енді көптеген шетел дәрігерлері қызығушылық танытып отыр. Research Cardiac Surgery Center. Бұған дейін орта қақпақшасының жетіспеушілігінің кезінде транскатетерлық түтікше қоя алмайтынбыз. Енді арнайы қақпақша сақинасын үш жақтан бекітіп көрсетіп жатыр. Транскатетерлік клапан қоюды қазақстандық дәрігерлерден үйрендік. Мұнда тың тәсілдермен танысып, оларды үйреніп, елімізде қолданбақпыз. Халықаралық деңгейдегі институттармен тең деп айтуға болады. Енді осы жетістікті халықаралық деңгейдегі денсаулық сақтау ұйымдарына таныстыру міндеті тұр. Диана Қадыр, Аян Сәрсенбаев, хабар.